Өңірге Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов келді. Ол облыста кәсіпкерлікті дамытудың динамикалық көрсеткіштері оң нәтижеге ие екенін атап өтті. Аймақта шағын және орта бизнеспен айналысатындардың саны жеті айда 53 мыңға жеткен. Олар 14 мың адамды жұмыспен қамтып отыр. Көрсеткіштің өсуіне бизнестің жол картасы 2020, қарапайым заттар экономикасы, еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаларының үлесі зор. Бұдан бөлек кәсіпкерлер Маңғыстауға ғана тән Нұр Капитал бағдарламасы арқылы да өз істерін дөңгелетіп отыр. Бастау бизнес мына халықты оқытып, әсіресе ауыл жердегі микрокредит алуға, өзіне шағын бизнес ашуға бастауды осы Мұнайлы ауданынан басталды. Микрокредитмен қарап отырмын, жалпы 300 миллион 500 миллионын басталып, қазір менімше сол бір 2-3 миллиардқа дейін барды, 10 есе өсіп отыр. Микрокредитмен жаңа қарадым, 58 мыңға жуық кәсіпкерлер тіркелген, соның ішінде 9% аса өскен.